Қайырлы күн достар, ораза айы қабыл болсын. Сіздермен Назиреке бүгін сіздерге үй жағдайында қатпарлы самса жасап көрсететін боламын. Мен қандай май пайдаландым және де қамырмен қалай жұмыс жасау керектігін барлығын айтатын боламын. Видеоны айналдырмай қараңыздар өткізіп алмас үшін, және лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Ең алдымен қамырын дайындаймыз. Менде 135 грамм су бар, салқын су, және 1 ас қасық тұз бар. Соны ерітіп ыдысымызға құямыз. Қолдың көмегіне жүгініп, тұзды толықтай ерітіп аламыз. Ең алдымен міндетті түрде тұз еруі керек. Және електен өткізілген 250 грамм ұнды қосамын. Егер менікінен көп жасағыңыз келсе, көрсетілген граммды 2-ге көбейтіп жасай берсеңіз болады. Ешқандай қорықпай, ұнның барлығын салып, қамыр илейтін боламыз. Қамырды ұзақтау илейміз. Қамыр ұзақ иленген сайын иі қанып, өте әдемі болып шығады. Қамыр қатты болып қалмауы керек. Өте сондай жұмсақ қамыр иленіп шығады. Сондықтан көрсетілген граммдағы ұнды қосыңыздар. Одан артық та, одан кем де қоспаңыздар. Осылай қолдың көмегіне жүгініп, өте жұмсақ қамыр илеп шығамыз. Пакетке салып, кемінде жарты сағатқа қойып қоямыз. Қамыр бізде толықтай демалуы керек. Қамырымыз толықтай демалып болды. Мен осы қамырды бірден жаямын. Ең алдымен кішкентай оқтаумен жаям, содан соң үлкен оқтауға жүгініп жаятын боламын. Ұн салып, өте әдемі орташа қалыңдықта қамыр жайып шығамын. Егер де сіз қамыр жаюды білмесеңіз, мен описанияға ссылкасын қалдырамын. Менде арнайы видео бар, қамырды қалай жаю керектігі. Және ескертетін жағдай, қамырдың ортасынан баспаймыз, екі шетінен отыра айналдыра жаятын боламыз. Және де достар, сіздерге айта кететін жағдай, қамырды қатты қалың қылып немесе жұқа қылып жібермеңіздер. Орташа қалыңдықта жаямыз. Майымыз толықтай сіңетіндей болуы керек. Қатты жұқа қылсаңыз, май толықтай сіңбейді. Ал қалың қылсаңыз, май толықтай бойына тартпай қалады. Сондықтан орташа қалыңдықта жаясыздар. Міне видеода көрсетіп жатырмын. Ендігі кезекте мен қандай сары май қолданам. Мінекей крестьянский сары майын пайдаланамын. Майлылығы 72-де 5. Дәл осы майды пайдаланыңыздар. Шамамен магазиндерде 430-450 теңгеден тұрады. Осы майдың мен тең жартысын ғана пайдаланамын. Толықтай ерітіп, ыстық күйінде қамырдың үстіне толықтай барлығын құйып жіберетін боламын. Сіздер қолмен жақсаңыздар да болады, бірақ абайлаңыздар, май өте ыстық. Немесе мен сияқты кесішкамен жағып шықсаңыздар да болады. Шет-шетіне, барлық жеріне толықтай біздің жаңағы жаққан сары майымыз тиюі керек. Бір жеріне тиіп, бір жеріне тимей қалу болмайды. Келесі кезекте рулет сияқты ораймыз. Кейбір жандар осылай рулет сияқты орап холодильникке салып қояды. Олай емес, кері байланыс жасаймыз. Яғни екі қолмен айналдырып, кері байланыс жасап, бір-біріне орап, пакетке салып, холодильниктің тоңазытқышқа, яғни морозильникке кемінде жарты сағат немесе 35 минутқа қоясыздар. Салмасы әрине ол өзіңіздің қалауыңыз. Мен кәдімгі етті өте майдалап турадым. Және жуа қостым, картоп қостым, дәміне қарай тұз, қарабұрыш қостым. Сіздер өзгертсеңіздер де болады. Ол әркімнің өзінің қалауы. Ет піспей қалады деп қорықпаңыздар, толықтай пісіп шықты менде. Достар, сіздерге кеңесім, дәл осы начинканы пайдалануға кеңес етемін. Мен бірінші рет жасап көрдім, және ойымдағыдан да керемет болып шықты. Сол үшін кеңес етемін. 35-40 минутта тұрған қамырымызды алып бөліктерге бөлеміз. Ол өзіңіздің қалауыңыз, үлкен немесе кішкентай. Және де екі шетін қысып, ортасына біріктіріп, жұқалау етіп жаямыз. Қатты жұқа жібермеңіздер, орташа қалыңдықта жаясыздар. Видеода көріп тұрғандарыңыздай. Осы кезде начинкасын саламыз. Начинкасын молынан сала беріңіздер, сонда дәмдірек болады. Піспей қалады, шала болып қалады деп ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Және өзіңіздің қалауыңыз.
Мен кәдімгі самсаның пішінін қылдым. Сіздер өрсеңіздер де болады, басқаша қылып істесеңіздер де болады. Әркімнің ол өзінің қалауы. Толықтай түйіп болғаннан соң жұмыртқамызды жақсылап тұрып араластырып барып жағатын боламыз бетіне. Сонда сарғыш әдемі свет көрсетіледі. Міндетті түрде жұмыртқаны араластырып барып жағыңыздар бетіне. Содан соң барып күнжут немесе мак немесе қара күнжут себуге болады. Еш нәрсе сеппей пешке де жібере берсеңіздер болады. Ол әрине өзіңіздің қалауыңыз. Пешті қыздырмаймыз. Самсаны салып болғаннан соң пешті 180-200 градусқа қойып, шамамен 35-40 минутта пісіп шығады. Әркімнің пеші әрқалай, сондықтан пешке қарап отыруды ұмытпаңыздар. Күйіп кетпесін, сондықтан абайлап 15 минут сайын пешті қарап отыруды ұмытпаңыздар. Мінекей достар, біздің самсамыз да дайын болады осылай. Жасап көріңіздер, мен айтқан техниканың барлығын қолданыңыздар, сол кезде дәл менікіндей самса шығады. Қарапайым техниканы көп жандар пайдаланбайды. Егер ол техниканы пайдаланбасаңыздар, дәл менікіндей қытырлақ, қатпарлы самса сіздерден шықпайды. Ауызашарға дайындап беріңіздер, ыстықтай жесеңіздер өте дәмді болып шығады, базардағыдан да керемет болып шығады. Егер видео ұнаса, каналыма жазылып, пікір қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта менен қандай рецептер күтесіз, пікірге қалдырыңыз. Сіздермен болған Назерке. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.